семіріп кетпей үшін ұнды тағамдарды қалай жеу керек біз жақсы көретін көпшілік тамақ оннан жасалады салмағын бақылауда ұстайтын адамдардың көпшілігі оннан жасалған тамақтарға шектеу қоюдан қиналады бұл қақпаннан шығудың жалғыз әдісі тәтті бөлкілерден мүлдем бас тарту керек деп ойлайды сүйікті пісірмелеріңізді жеп бірақ қалай артық салмақ қосып алмауға болады гликемиялық индексі төмен өнімді таңдаңыз салмағын бақылауда ұстайтын адамдар үшін пісірменің гликемиялық индексі секілді көрсеткіш маңызды ол қаншалықты жоғары болса тамақтан соң қан тенгейі деңгейі соншалықты жылдам көтеріледі оның артынша қандағы инсулин де көтеріледі ал ол қан тенгейін қайтадан түсіріп тәбетті арттырады мысалы тазартылған ұннан дайындалған ақ нанның гликемиялық индексі 95. салындысы жоқ бөлке 85. торт печенье жүз құймақ 70 ал тұтастанды және қара бидай нанында гликемиялық индексі елу дайын өнімнің гликемиялық индексін азайтуға бола ма мынадай лайфхак бар Онды өнімді мұздатқышқа 10 минут салса гликемиялық индексі он бірлікке азаяды сондай онды өнімдерді ақуызбен жұмыртқа сүзбе ет және сүт қышылды өнімдермен үйлестіру желінген тамақтың гликемиялық индексін азайтады көбірек қозғалуды қолға алыңыз ұнды өнімдер ыдырау кезінде ағзаға энергия беретін көмірсулар сондықтан кейс келген көмірсуларды тамаққа кешке әсіресі ұйықтар алдында қолданбаған жөн шамасын біліңіз әрине көмірсулардың көлемі маңызды көп қозғаламын деп гликемиялық индексі төмен өнім таңдадым деп онды өнімде де өте көп жей беруге болмайды маргариннен бас маргарин қосылған ұнды өнімдер салмақтың артуына ықпал етеді сондықтан нан және басқа да ұнды өнімдер алмас бұрын оның құрамын оқыған жөн оның жарамдылық мерзіміне де аса мән беріңіз нанның үш күннен артық сақталғанын алмаңыз мұндай нанға консерванттар қосылған болуы мүмкін маргарин өнімнің калориясын арттырады денсаулығыңыз мықты болсын